Төтенше жағдай енгізілгеннен кейін облыс тұрғындарына өз үйлері мен пәтерлерінде қалу ұсынылды. Коронавирусты инфекциядан өзін-өзі оқшаулау қайғылы жағдаймен аяқталмау үшін өрт қауіпсіздігі талаптарын қатаң сақтаңыздар. Қазір бұл өте өзекті. Талдау көрсеткенде өрттің шығуы көп жағдайда адами факторға байланысты. Қазіргі уақытта халықтың едәуір бөлігі үйде болғандықтан қауіп аз емес. Бұл уақытта электр желілеріне жүктеме артады. Бұл электр сымдарының, электр құралдарының, газ жабдықтарының жағдайын бақылау қажеттігін көрсетеді. Ішімдікке әуес болу үй жағдайында тілсіз жаудың тұтануының негізгі себептерінің бірі. Өрт салдарынан болған әрбір екінші өлім мас күйде шылым шегумен байланысты. Карантиндік режим кезінде ата-аналар үйдегі балаларының бос уақытын қалай өткізетінін бақылап, дұрыс жоспарлау қажет. Пәтерді желдетуде сақ болыңыздар. Кішкентай балаларды бір сәтке де қараусыз қалдырмаңыздар. Терезден құлап кету жағдайларына жол бермеңіздер. Біздің бүгінгі өмірімізде жиі қолданып жүрген балалар үшін қауіпті заттар, спирттер, антисептиктер, құрамында хлор бар сұйықтықтар балалардың қолы жетпейтін жерге қойыңыздар. Балаларға осы заттармен ойнау олардың өміріне қауіпті екенін түсіндіріңіздер. 101 және 112 шұғыл құтқару қызметтерінің телефондарын балалармен бірге жатқа біліңіздер. Құрметті азаматтар, себепсіз үйден шықпау, адамдар арасындағы қарым-қатынасты күрт шектейтін қатаң оқшаулау әлемдік пандемияны тоқтатудың ең пәрменді тәсілі екенін ұмытпаңыздар.